Кеп қалдық. Аяқ асты Африкада жүр. Бұлар 18 жасқа толғанда піштіріледі екен, прикинь. Мал бұлар емес, басқа тайпа ол. Ау, тайпа ма? WBWC! Hi, hello. Where are you from? Japanese. Japanese. Oh. Kettik. Ampetona var. My friend, Kalay again. What is this? Kalay. This is a good man. Yes. I was just practicing with him, and I have seen he does well. Жақсы екен дейді. Белі жақсы екен дейді. You are the winner. Okay, let's go. Like this. Oh, very good, very good. Кеттік ақи. Бүкіл абыройым осы жерде қалайнап тұр ғой. Жау ақи. Малсың ба? Маймыл ғой таза. Қол көрсетсекті айтсам мен Жүр, қатар. ком. Бірдеңені отпасам бүкіл абыройым осы жерде қақ кетейін деп тұр ғой. Чо там? Кеш? Yo. Come on. ешкімді аямаймын қазір. Ал ақи, абыройды берме. Go! Мынау қолын қой. Қолды байқа. Ананки жаман ұзын ғой брадан. Let's go. Мынау ой үшін біздің вилламыз, 3 комнатасымен. О, шірік. А? Итерсам жабылмайды ғой. Ішім ауыр. Азынамаш. Құлақ. Бүгін біздің үйде той болып жатыр, туысқандар кеп сол. Мынау Африкан ұлттық киімі. Мынау таспихтары. Субханалла. Исламик. О, жарыс басталды. Шотам! Ана кісіме шығам. Көремей тұрып, қай көреді ма? Бірақ көзбен көргенге әрине жетпейді. Сіздерге де келу бұйырсын ол жаққа. Зяным. Қалай ақи? Қуанып отырып, бір жағынан қатты шүкіршілігіміз артырып отыр. Мына үйде не свет жоқ, не су жоқ. О, мал келді. Суарындар ана малды. Бөтен бар ма, бөтен? Жандарым сан. Hello. Ken. Блес? Мариям. Шаштарың қараңыз, бақышты. Садақа мешітте Қазақстанда бар деп айтатындар. Мына жақта да садақа жәшігі бар. Намаз оқыдық, иманда көбісі басқа мазхаб ұстанады. Яғни Шафии мазхабын ұстанады. Сабақ өтеді екен күнделікті. Мына жерде жазылып тұр, қара. Бірінші күні таухид, Алланы тану туралы өтеді екен. Алла бұл кісілерге разы болсын, ниеттері қабыл болсын. Ал мынау болса дәрет алатын жерлері қараңдар. Мына дәрет алатын жер. Мына мешіттің сырты, в общем. Үй сияқты сыртынан. Мотоциклмен келіп кәдімгідей жігіттер намаз оқиды екен. Осындай сапарларда жүрген кезде қандай намаздар қысқартылып оқылады? Қайсылар қысқартылмайды? Таң намазы мен ақшам намазы қысқартылмайды. Ал 4 ракаттық намаздар қысқарылады. Не үшін қысқарылады десе, біреулер намаздың өзін жүк деп ойлайды ғой. Бірақ Алла тағала сапарда жүрген кезде бағанағы құлы менің қасымда қатты болмасын, сапарда қиналып қалмасын деп өзіне жүктелген міндетті де қысқартып қойған ғой. Қазір біз 4 ракаттық намаз оқымаймыз да 2 ракат оқимыз. Жоқ, мен 4 ракат оқимын, мен сауап көп алғым келеді деп сапар қылмай оқысаң, саған күнә жазылады. Не үшін десе, Алла тағала саған жеңілдік беріп тұр ғой. Сен өз жағдайыңды өзің қиындатсаң күнә аласың, түсіндің ба? Қатты асығыс болсаң сүннет оқылмайды. Әсілі смело жай барахат курортта жүрсең, демалыс орындарында жүрсең, ол кезде оқылады керек.
Бірақ абзал оққан дұрыс, Сенің иманың әлсіресе дейді, иманың әлсіресе парыз намаздарды көп оқы дейді. Ал иманыңды күшейткің келсе сүннет намаздарға бекем бол. Мына видеоны достарыңызға міндетті түрде жіберіңіздер. Ораза ұстаған кезде әйелімен қосылуға бола ма? Кіммен? Ауызашардан кейін ғана әйеліңнің қолынан ұстап, сүйіп, басқа бір нәрселер істесең болады. Ал именно ораза кезінде болмайды. Яғни азаннан кешке дейін болмайды. Кештен таңға дейін болады. Байқаусызда тамақ немесе су ішіп қойсаң не болады? Ол нәрсені ғалымдар былай деп айтады. Алла тағала сені ризықтандырды, значит оразаңды жалғастыра бер деген сөз. Түсіндің ба? Ешқандай проблема жоқ. Ешқандай проблема жоқ. Байқаусызда іштің, ұмытып қойдың, сразу не істейсің? Ары қарай ештеңе жемейсің де кешке дейін оразаңды істейсің. Бұл нәрсе Алла тағала мені ризықтандырды деп қабылдады. Болды, ары қарай оразаңды ұста, күмән ұстама болды. Ораза ұстаған адамдардың енді ауыздарынан жағымсыз иіс шығады. Сол себепті көп адамдар таңертең тұрады, тісін сады. Аузын бекіткеннен кейін. Ол дұрыс па? Ауыз бекіткеннен кейін тісін до обеда сағат 12-1-ге дейін жусап болады. Ораза ұстаған адамның аузынан шығатын тіпті жағымсыз иістің өзі Алланың алдында ең қадірлі хош иіс болады. Намаз оқымай немесе хиджаб кимей ораза ұстауға бола ма? Иә, себебі ораза ол өз алдына жеке парызы ғой. Ораза ол Алла үшін ұсталынады. Намаз, басқа нәрселер сен өзің үшін істейсің. Базар жоқ, барлығын бірдей ұстау керек, барлығы парыз, мынандай нәрсе болмау керек сенде. Мысалы, мен намаз оқымаймын. Ораза самый главный жылына бір рет келеді, соны ұстасам болды десең, жол қате түсінік болады. Оразаны ұстай бересің, смело. Намаз оқымасаң да, хиджаб кимесең де. Мұсылман болсаң болды, ораза ұстай бересің. Ораза ұстаған адамға шомылуға бола ма? Негізі шомылуда проблема жоқ. Бірақ андай терең суға түсіп, құлағына немесе су жұтып қоятындай дәреже не қылмау керек. Мысалы, біреулер айтады, құлағыңа су кірсе уже оразаң бұзылады деп. Жоқ, ораза ол құлағыңа су кірсе бұзылады деген нәрсе емес. Андай су жұтып қоятындай дәрежеде суға түспеу керек. Шомылу сияқты нәрселер адамды ораза кезінде кішкене жеңілдеттіретін нәрселер болғандықтан оны смело жуына бересің, шомыла бересің, проблема жоқ. Жұтып қоймасаң болды. Ораза ұстаған адам ауызашардан кейін сразу тамақ ішіп болып, зиянды әдетіне көшсе, қате ма? Ол өзі үшін өз ақылына салса ше, өзінің еңбегінің қадіріне білген адам олай істемейді. Күні бойы саған мына тұрған судың өзі адал да негізі. Ана тұрған әйелің сен үшін адал, барып қосылсаң өзіңнің әйелің ғой. Бірақ сол нәрселердің барлығын Алла разылығы үшін тастадың, тыйдың, тамақ жемедің да тіпті. Кешке тұрдың, ауызашар біткеннен кейін қайттан темекіңді аузыңа аласың. Өз-өзіңді алдау ғой типа. Күні бойы жинаған сауабыңды сен қалайша кешке просто темекінің түтінімен бірге жоқ қылып жібересің. Негізі Рамазан тазалық айы, Рамазан жаман әдеттерден арылатынай, сол нәрселерге кішігірім үзілу керек қой, жай. В общем, тағы да қандай қызықтыратын сұрақтарыңыз болса, комментарияға жазып кетіңіздер. Ахимен жарысат жүгіріп. Ахия, ұтылып қалып жүрме. Go! Жаман қоланым. Қатты жүгірем ғой мен. 2, 3. О, молодец. I can jump. Окей. Пайғамбар саллаллаху хадисінде момын мұсылман адамның ризығы таңда беріледі дейді. Сол үшін осы несібеден, осы ризықтан құр қалмау үшін ерте тұру керек дейді. Ризық деген нәрсе саған көп дүние беріледі деген нәрсе де емес. Ол саған берілген ризықты сақтап қалу или береке деген мағына ғой. Сол үшін Пайғамбар саллаллаху хадисі бекер емес. Ақиқат қой, шындық қой. Сөйлемеймін негізі, Үйренесің аға. Мынандай хадис бар. Бір күн ораза ұстаған адам дейді, 70 жыл тозақтан алсатылады дейді. Бұл деген сен тозақтың иісін де көрмейсің ғой. Тозаққа кірмесең не істейсің? Жәннатқа кіресің деген сөз. Бір күн ораза ұстасаң, тозақтан 70 жыл алыстайсың. Ал енді соны 30 күн ұстасай. Бір күн оразанды просто так себепсіз аузыңды ашып жүрсең, ол штраф бір күнге 60 күн, екінші күнге 120 күн болады, үшінші күнге 180 күн болады. Бұл Алланың алдында қарызың болып қалады. Себепсіз. Алла разылығы үшін ораза ұстау деген сен үшін не? Кез келген амал дейді да. Кез келген амал пененің өзі үшін дейді. Намаз оқисың, садақа бересің, жақсылық жасайсың, умраға барасың деген нәрселердің барлығын адамдар көреді. Ал сен ораза ұстасаң, сенің оразаңды ешкім көрмейді. Бөлмеде бір өзің жатырсың, су қасыңда тұр, барып ішіп жіберуге жетеді да күшіңше. Бірақ сен ешкім жоқ жерде Алладан қорқып тұрсың. Сол үшін Алла айтады, ораза ол мен үшін дейді. А вот именно мен үшін ұсталған нәрсе, мен үшін болған нәрсеге оның сыйын мен өзім берем дейді. Былтырғы оразадан қазіргі оразаға дейін не болмады? Қанша адам уже жоқ болып кетті, бұйырмады. Сол үшін келесі оразаға дейін біз бармыз ба жоқпыз білмейміз. Именно осы оразаны ең соңғы ораза сияқты ұстасаң, сенің өмірің 180 градусқа өзгереді.
Мына видео ораза ұстайтындарға арналады. Соңына дейін көріңіздер. Әлі күнге дейін телефоннан дұға оқып жүрсің бе, онда ол негізі қате. Оны самостоятельно өзің шын ықыласпен, шын ниетпен айтуың керек. Телефонға қарап емес. Ауызашар және ауыз бекіту дұғаларын бірге жаттайтын боламыз. Мына видеоның соңына дейін көріңіздер, менің артымнан қайталаңыздар. Ең біріншіден ауызашар дұғасы. Аллахумма лака сумту ва бика аманту ва аля ризқика афтарту захаба замау ва баталатул уруқу ва сабатал ажру иншааллах. Мағынасы, Раббым, сен үшін ораза ұстадым, және саған иман келтірдім, және сенің ризығыңмен ауыз ашып жатырмын, және оның сауабынан сенен үміт етем деген мағына. Бұны қазақша да айтсаңыздар болады. Ал ауыз бекіту дұғасы болса өте оңай, себебі ол мына сөздерден тұрады. Навайтуан асума сауму шахру рамадан минал фажри илал мағриби хариthi лиллахи та'ала Аллаху акбар. Мағынасы болса, ниет еттім Алла разылығы үшін Рамазан айының оразасын ұстауға, таң атқаннан кеш батқанға дейін тек қана, жалғыз ғана Алланың разылығы үшін. Осы дұғаларды қазақша айтсаңыздар да болады. Ауыз бекіту, таң намазы азан айтылмай тұрып 10 минут алдын бекітілу керек. Азан айтылса ғана ауыз бекітем деген нәрсе болмайды. Алла тағала ұстайын деп жатқан оразаларыңызды қабыл етсін. Рамазан айы баршамызға мүбәрәк болсын. Бізге тіркеліп қарап жүріңіздер. Ал ауызашарды және ауыз бекіттерді именно осы сумен ашыңыздар. Ең таза және зәмзәм суы қосылған қазақстандық өнім. зейге су. Мөлдір таза зәмзәммен. Стоп. Ақи, GoPro алып жүрміз, GoPro алып. Стоп. Biz kinoga keldik. Ботаның бүгін инициативасымен пейш 2-ге келіп, Зинапай, Аке. екеуміз көріп, қазір ойымызды айтамыз, енді қандай кино. Негізі біріншісі чөтке ғой, екіншісін әлі естіген жоқпын, спойлерда естіген жоқпын. Иә, бізге андай сценарий қызық болып тұр екіншісі. Қалай түсірді, бірақ енді бәрі мақтап жатыр. Аншлаг. Телеграм, немеге тиктокқа шығып кетеді ғой, старайыз көрмеуге ше, өтіп кетемін ше. Қызықсыз болып қалады кино болып. Иә. Өте дұрыс сіздер солай істеңіздер. Зал толып жатыр, иә. Зал полный ғой, вообще орындар. 6, 7, 8, Ты зачем встал? Настало время ночного намаза. Жүрек жылап жатыр. Қалай екен? Бастап жылап жатыр. Қандай кино екен да? Бір киноның екінші часть шыққанда, екінші онша емес болып қалады ғой. Анау вообще ондай емес, иә? Екіншісі мен бір асып кетті. Киноларда ең хит болып жатқан пейш екен. Хит болатындай екен, иә? Мощный, достойный кино. Актерлардың бәрі мощный. Еще күтпейсің, иә? Не болатынын. Келесі рет маман алып келем. Обязательно. Біз неге Бубаның ұзатуына бара алмадық? Себебі біз қазір шетелдеміз. Ито Буба бізді шақырмады. Біз қазір Дубайдамыз. Біз өшім сіздерге қызықты контент түсіргіміз келіп жатыр. И сіздерден максимально қолдау керек болады. Біз сіздерге айтамыз қай жаққа барып контент түсіргіміз келіп жатқанын. Өшім біздің бір ағамыз бар. Сол аға бізге алдында бір ұсыныс айтқан. Біз ойландық. Істей аламыз ба, істей алмаймыз ба деп. Короче, звондашы. Телефон бар. Өшім Ерлан деген ағамыз. Үлкен кәсіпкер еще. Бірақ интернет жоқ. Осындайды алмай қалады ғой. Алло? Да. Ассалаумалейкум, қалайсыз? Уалейкум ассалам, жақсы болдыңыз. Жақсы. Кеш таңдап қойған жоқпыз баға? Нормально. Аға, в общем, алдындағы ұсыныс бойынша әлі күшінде ма? Қайсысы? Алдында айтып едік қой сізге бір шетелге шығып контент түсірейік деп едік, соған спонсор боласыз ба деп. Африка деген ба? Иә, Африка. Өзі айтып қойды ғой. Қымбат сияқты ол Африка. Теңізден бір тамшы ғой сіз үшін аға. Ой, ол тамшы қаншалықты үлкен екен, кішкентай ма? Ол ұсыныс сол алдындағыдай. Сізге біз оқырман жинап береміз, 100 000 оқырман қосып береміз. Да. Сіз, короче, біздің отелімізді, ұшуымызды, баруымызды, еще Африкадағы ішкі рейстардың трансфер, әдемі жерлер. Біз ағылшынша білмейміз, бізге гид
тамақ барлығын организовать етіп берсеңіз, біз сізге 100 000 оқырман жинап береміз. 100 000 оқырман не істеймін содан кейін? гиф ойнатасыз. Жоқ, аға, енді сізге оқырман керек емес енді. Бірақ біздің бере алатынымыз осы болып тұр. Сенің оқырмандарың бәрі активны ғой негізінде. Жоқ, активный ғой, иә, еще өмірге деген талпыныстары. Сіз мотивациясы ғой жүрген, енді сізден біз қаншама мотивация алып жүрік. Пайдалы бір нәрсе аламыз деп келетін адамдар болса, біз де пайдамызды іске асыруға тырысайық, конечно. 5 миллион жете ма? Жетеді. Аға, сіз өзіңіз Африкада болдыңыз ғой енді. Нені ішіне кіріпші? Айта беріңіз, аға, болды. Ол жақта арыстандар көп қой деймін да. Жоқ, аға, сіз болмаса бізбен бірге жүріңіз. Көреміз, давайте. Просто біз арыстаннан қорғанамыз деп арыстанға тап болады сияқтымыз. Сізді айтып отыр ғой, сізді қолдау болса, біз күшті контент түсіріп қайтсақ, как раз Оразаға пайдалы дүниелер, бізде полный проект бар. Елге пайдалы болсын айтып тұрсам. Примерно бір 5 миллион теңге жетеді. Да, давайте, иншалла. Біз сізге қолымыздан келгенше енді 100 000 оқырман. Келе ма точно? Сен оқырмандарың сыйлап қояды ма не қатты? Енді Аллаға шүкір, қолдайды енді. Білемін ғой мен де сенің оқырманың бол жасқам. Сіз өзіңіз мықты кәсіпкерсіз да, сіз менің оқырманым боласыз. Сонда мен басқа оқырмандарым қандай? Тем более сізге подписка жасаса өкінбейді ғой аға. Все окей, оқырмандар, 100 000 оқырман бірге отырып шай ішеміз дейсің ғой, Вот келістіңіз ба? иә? Келістік. Болды, Каспий осы номердегі, давай. Все, жақсы. В общем, құрметті оқырмандар, Ерлан ағаның парақшасын қалдырамыз, ол кісіде менің Instagram ақ бар. Бұл аға енді біз бірінші рет қолдап жатқан жоқ, осы уақытқа дейін бізге қаншама қол ұшын созды, көмектесті. Енді бір рахметіміз ретінде бір жеткізіп тастайық. Аудиторияның күшін, мықтылығын көрсетейік. 100 000-ға жеткен кезде айтыңдар. Бұл кісі негізі үлкен кәсіпкер. Бұл кісінің историяларын бәрін қарап отырмыз, пайдалы дүниелер көп салады. Сосын Алла қаласа Африкаға жолға шығамыз да сіздерге қызықты контент сыйлауға